Елордалық жанерке Самжан шопинг жасағанды ұнатады. Ол киім таңдап жүргенде кір жұққан немесе бүлінген тауарларды жиі байқайтынын айтады. На костюмнің на шеткі жағы кішкене жыртылып қалған болатын сол кезде алу барысында. Дүкенде бұл жалғыз ғана дана болғандықтан бұны өте қатты алғым келді. Және консультантқа барып, осыны жаңа түрін, жаңа бір киімдіге ауыстырып беруін талап еткен кезде олар бас тартты, тіпті ешқандай скидканың болмайтындығын да атап көрсеткен болатын. Кейіпкеріміз секілді ыңғайсыз жағдайға тап болатындар көп. Сол себепті біз Елорданың сауда орталықтарының бірінде арнайы эксперимент жасап көрдік. Түсірілім кезінде опа-далап жағылған киімді де байқадық. Сатылымда тұр. Мен мынаны алайын деп едім. Мында бір ақ размер ғана қапты да. Мынау бірақ жерінде кір екен да. Неге сіздер жұмыс істейсіздер? Неге? Мынаны. Емесісің болады. Кете ма? Ау? Кете ма? Кетпейтін сияқты мен жаңа былай-былай сүртіп-сүртіп көрдім да. Ал вообще новыйлары болмайды ма? А бұл негізі осы өстіп тұра бере ма? Кір-кір болып. Білмеймін. Сіздер білмейсіздер да. А бұны сонда кім жуады? Ешкім жумайды ма? Ешкім жумайды. Біз оны просто бірақ есе көрсем, бірақ апарып салайын сол. Иә, байқағандарыңыздай сатушы бүлінген киімге қатысты мардымды жауап бермеді. Мұндай жағдайда тұтынушы өз бетінше сараптама жасатып, құзырлы мекемелерге шағымданып, құқығын қорғай алады дейді заңгерлер. Тұтынушы тауарды пайдаланудың, сақтаудың, тасымалдаудың, немесе кәдеге жаратудың ережелерін бұзған кезде тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңында 42-де 2 бабының бөлігінде көрсетілген, егер де бұндай даулар болған жағдайда сотқа жүгінуге болады. Кәсіпкер Анар Аюбаева сатылымдағы киімнің білінуі көбіретте тұтынушы тарапынан болады дейді. Сол себепті ол клиенттеріне ыңғайлы болатындай арнайы тәсіл ойлап тапқан. Человеческим фактором, конечно, такие случаи. Әрине, бізде де ондай жағдайлар жиі болады. Соған орай біздің дүкенде осындай мәселелердің алдын алатын арнайы тәсілдер бар. Мысалы, дүкенге келгенде тұтынушыларымыз міндетті түрде ең алдымен бетіне осындай арнайы маска тағып алады. Осыдан соң қалаған киімін кие береді. Дәл осылай киімнің тазалығын сақтай аламыз. Кез келген саудаға шығарылған заттың мемлекеттік стандартқа сәйкес бекітілген кепілдік мерзімі бар. Киім кешекте мезгілдік тауар болғандықтан жиі ауыстырылуы қажет. Дегенмен кей дүкендер бұл заңдылықтарды сақтамайды екен. Ал ондай кезде арнайы органдардың көмегіне жүгініп, мәселені тиімді шеше аласыз.